Сансызбай естіп өлгенін, бұрылып кейін жөнелді. Білмесін, қойшы дегендей көрінім жерге жетпей-ақ көзінің жасы төгілді. Бауырың өлді деген соң, неше мықты болсаң да, не қылып шыдап тұрады, өкси, өкси жылады. Екеуміз бірдей жыласақ, жұбата тұрған кім бар деп, Шеге ақын сабыр қылады, бір жерлерге келгенде талықсып аттан құлады. Бауырдың ісі қиынды, қолымен басып бүйірді, мінәжат етіп зар қылып, сәждеге басын салады, сонда жатып толғайды, толғамасқа болмайды. Қайран менің көкешім, бұл дүниеден кетіпсің, шын дүниеге жетіпсің, мен мүсәпір ініңді қасіретке тастап кетіпсің. Жолбарысты қалыңнан, айғайлаған дабыстан, Жібекті іздеп тауыпсың, сонша қиын алыстан. Көкешімнің ішіне ғашықтық оты жабысқан, тапқаныңмен не көрдің, кебінің жоқ, көрің жоқ, белгілі қалған жерің жоқ, жапанда қалып жан бердің, итпенен құсқа жем болдың, белгілі жаудан өлмедің, ақ ту алып шабысқан, қарсыласып алысқан, батырлар жауға шабады, қарағай найза қолға алып, Төлегенді табам деп мініп ем атқа қуанып. Бұл жерлерге келгенде дарияда шалқар көліміз, жер болып қалды суалып, қайранда менің көкешім, кебінің жоқ, көрің жоқ, итке құсқа жем болып, жапанда қапсың қуарып. Кетеріңде қимадым, жібермей алып қалам деп, шыбын жанды қинадым. Алтында сүйек көкешім, атам менен анамның маңдайына сыймадың. Өлгеніңді естіп, көзімнің жасын тыймадым. Ғасылық қылмай сөйлейін, құдіретің күшті Құдай-ай, Төлеген сынды пендеңнің жолдас қылғай иманын, көлге біткен құрағым, суырылып озған пырағым, Төлеген сынды пендеңнің жәннаттан жазсын тұрағын. Сол кездері болғанда Шеге ақын кеп сөйледі, көтеріп басын сүйеді, Сансызбайды жұбатып, бетін сүртіп құрғатып, сөзін бастап толғатып, көлге біткен құрағым, көңіліңді басып тоқтатып, жыламашы шырағым, рас болса өлгені Төлеген сынды ағаңның, жәннаттан жазсын тұрағын, ноқталы басқа бір өлім, өкініш қылмай өлімге, өз тілеуің сұрағын. Бәрі де өлген ойласаң, бұрынғы бәрі пайғамбар, бұрынғы жаннан біреу жоқ, өлмей тірі кім қалар? Қазаға риза болмаған, рахметінен құр қалған, шайтанға сірә өлім жоқ, жақсылық сірә көру жоқ, өлмеген шайтан болады, қарғысы тиіп Алланың, одан да пенде не табар? Қанаты бүтін сұңқар жоқ, тұяғы бүтін тұлпар жоқ, тура құрық келгенде өтеді өмір сүру жоқ. Құдай ісі болған соң, қанша айтсақ та бұру жоқ, айы біткен айында, жылы біткен жылында, дәм таусылса жүру жоқ, айналайын Сансызбай, құлағың сал сөзіме, тәңірім өзі айдады. Ата менен анаңның көрсетпеді көзіне жиылған ауыр дүниенің, айдаған мал бәрінің, айдап барып Құдайым, бұйырған жері топырақ, келтірген соң кезіне, Құдай ісі амал жоқ, өтеді өмір дүние боқ. Зар болып қалдың мінекей, кешегі жүрген Төлеген, басып бір кеткен ізіне, өкініш қылма өткенге. Мүсәпір жолда сен жүрсің, бергей қуат өзіңе. Сансызбайды жұбатып, Шеге сынды ақынның, түсіндіріп ақылын, жатқан жерден тұрғызып, атына енді мінгізіп, тоқтатып көңіл жүргізіп, киіндіріп кигізіп, қулығын айтып күлгізіп, елге жақын келеді, алдымызда қалың жау, болып жатқан ұлы дау, қара қарға секілді елдің күші жетпеген, ел қалмайды өтпеген. Уа, Сансызбай шырағым, не болар екен ісіміз? Төлегенді есіттік, жетер ме біздің күшіміз? Әкетуге Жібекті, батар ма бұған тісіміз? Келер ме екен ебіміз? Қайтамыз ба, қайтеміз? Сансызбай тұрып толғанып, ауыр күндер түскенде, қалың жаудан сескенбей, Төлеген жоқ, Жібек жоқ, не деп барам мен елге, құлақ мұрным кескендей. Олай деме, Шегаға, түңілдің мұнша неге аға, Жібекті көріп кетемін, ала алсам алып кетемін. Көкемнен жаным артық па, жанымды аяп нетемін, тірі қайтып мен елге, ел бетін не деп көремін. Текке ұшпасын үрейім, жауға таман жақындап, арасына кіремін. Менде кімнің ісі бар? Қорықпа да, қашпа да, қыз Жібекті мен көріп, келейін байқап көмейін. Шегеге беріп аттарын, тәңіріңнің салған істерін. Не де болса көрейін. Не сөйлесіп Жібекпен, не тұтқын боп өлейін. Жібектің көрген қорлығын, қалмақтың қылған зорлығын қалайша шыдап көнейін. Бұл сөзді айтып Сансызбай қалың қолға кіреді. Ақ орда тұр ортада, жақындап соған келеді. Ордаға жақын келгенде Жібектің зарлап отырған даусын танып біледі. Қыз Жібектей сорлының отырған айтып сөз еді. Жайықтың суы ылай-ай, көр болды көзім жылай-ай, Төлегендей мырзадан айырдың өзің құдай-ай, көргеннен ақ шошып ем, көрінбей кеткір түсім-ай, Төлегеннен айырып, оңдамаған екесің. Қадір Алла жаратқан, әуелден-ақ ісімді-ай, жаратқан болсаң пенде ғып, құдіретті күшті құдай-ай. Жау қалмаққа пенде ғып, құртамысың мысымдай, жайықтан көшкен көп шекті, қонады барып тарбаққа, не пейілімнен іліндім, мұндай болып қармаққа. Бір өзіңе жылаймын, өзіңнен медет сұраймын, шыныңменен нәсіп қылдың ба, нәсілі жаман қалмаққа. Бұл сөзді естіп Сансызбай тақат шыдап тұра алмай, енді ілгері жүре алмай, Жібектен жауап ала алмай, Шегеге қайтып келеді. Келіп сөйлей береді. Айналайын Шегаға, өзің батыр ер аға, Жібек сынды жеңгеме жұмсаймын сені мен аға. Бір жауап әкеп бер аға, жалғыз-ақ ауыз сөзім бар, шерменде қылып құдайға өтірік айтып келме аға. Жау жағадан алғанда, кіріптар қылып бәлеге кетпейін тастап сен аға. Батыр туған Шегақын о да бір асқан ер еді. Ерлігінің белгісі қолындағы қос тұлпар Сансызбайға береді. Жүгіре басып Шегақын елге таман жөнелді. Өлең айтқан ақ үйдің тұсына жетіп келеді. Тойдың ішін аралап, қалың қолды саралап, тамашалап көреді. Біреулермен ұрысып, біреулермен керісіп, ешкім мұны білмеді. Жақындап келіп тыңдаса, сонда бір Жібек бүй деді. Әуелі бас қосқаным Жағалбайлы, жылқысын көптігінен баға алмайды. Өлгені Төлегеннің рас болса, құдайым қыз Жібекті неге алмайды? Тағы да бас қосқаным Жағалбайлы, жылқысын көптігінен баға алмайды. Сол елде сер жігіт жоқ па тәңірі, жесірін іздеп келіп неге алмайды? Тағы да бас қосқаным Жағалбайлы, жылқысын көптігінен баға алмайды. Сол елді өзім іздеп кетер едім, адасып әйел жолды таба алмайды. Мұны естіп ер Шеге Жібекті танып біледі, тұсына жақын келеді, Алладан медет тіледі. Қалың қолды қақ жарып біреуменен ұрысып, біреуменен керісіп, қыз Жібектің тұсына Шеге жетіп келеді, келе сөйлей береді. Адамнан туа бермес сіздей перзент, бітіпті хор қызындай сізге келбет. Тәуір сыйлап сөз айтқын, жарқыным-ай, адамға о да болса бір ғанибет. Қыз Жібек сөйлесуге сөзге дайын, тілінен ағызады сөздің майын. Қашан өлең адыра қалған менен, білмейтін қандай жансыз менің жайым. Көрдім де шырай жүзің, көңілім толды, қайырлы еткей тәңірім жүрген жолды. Естідім осы тойда сіздікі деп, шырағым, не себептен болдың мұңды? Даусың бара жатыр құлақ жарып, айырылған ел жұртынан біз бір ғарып. Ағеке, мен көрмеген жанға ұқсап отырмын сөзіңізге қайран қалып. Нәсілің алыс жерден келгенге ұқсап, қай жақтан келіп тұрсыз арып талып. Бітіпті хор қызындай сізге көрік, сүйегім әр сөзіңе бара деріп. Шырағым, не себептен болдың мұңлы, мәнісін айтыңызшы естелік. Тағдырдың үкіміне жүрмін көніп, зар болдым жанған шырақ отым сөніп, Құдайым қосағымнан айырған соң, отырмын жау қалмаққа пенде болып. Сарағаш қиған сайын құм болады, замана жылдан жылға сұм болады. Қайнене қайнатаң қайырудан, аттары күйеуіңнің кім болады? Өлімнің кім құтылар қармағынан, жақсының балтамады тіл жағынан. Алдында жүріп қызмет қылғаным жоқ, қорқамын атын атауға әруағынан. Жақсыға жаман адам сыр аштырмас, жамандар жақсыларға сыр аштырмас. Сұрадым заруратпен білмек үшін, бір сапар айта қойсаң ештеме етпес. Сондағы Жібектің Шегеге бастап айтқан сөзі. Сонда Жібек сөйледі, екі көзден жас ағып, басында бақыт барында тойынушы ед аш арық. Мен жайымды сөйлесем, сөзімнің болмас бұруы, қыз бозбала жиылып, әңгіме дүкен құрулы. Атамның атын айтайын, халықтан асқан Базарбай, Жағалбайлы руы. Төлеген оның баласы, падишадан кем емес, ақыл менен санасы. Жалған дүние қайтейін, болмады аз күн жүруі. 8 жыл мұнша болғанша, Ат ізін сірә салмады. Жоқ па екен деп ойлаймын Сансызбай ердің санасы. Анамның атын айтайын, қой ішінде марқадай, омырауда ділдә алқадай, 60-та жасы қамқадай. Қуанта ма, Құдай-ай, біздей ғарып пендесін, қабағым неге тартадай. Тірі болса Сансызбай, келер кезі бобедай, ат жетпейтін жер медай, неғып бір іздеп келмедай. Ай, қайтейін, қайтейін, кешегі өткен Төлеген, ақылға мол кең еді, айтқан сөзі көп еді. Қайсы бірін айтайын, елімнің ақын көсемі, батыр Шеге деп еді. Бұл сөзді естіп ер Шеге сонда бір тұрып сөйледі. Сөйлегенде не дейді? Асуда асу бел деді, мойныңды бұрып Жібекжан, бер таман кел деді. Мен бір жауап айтайын, бұл сөзімді біл деді. Сансызбайға басшы боп, іздеп келген өзіңді батыр Шеге мен деді. Әккі болған қыз Жібек алдап жүрген біреу деп бұл сөзіне сенбеді, Шеге тағы сөйледі. Шын айтқан сөзге нанбасаң, шырағым саған не дейін? Бекер деп білсең шын сөзді қасыңа қайтып келмейін. Өтірік айтып мен тұрсам, қапалықпен өлейін. Мұсылманды қас көріп, қалмақты келген дос көрсең. Шыныңды айтшы, Жібекжан, ендеше қайтып көнейін. Сонда Жібек сөйледі. Шын айтқан болсаң, жан аға, есімнен танған кезімде кім екенін білейін. Сансызбай қайда көрсетші, соңынан ер бөлейін. Айналайын ағатай, сөзіңе сонда сенейін. Бұл сөзді естіп ер Шеге ат байлаған ақырды, көк түскен жер тақырды. Көп дұшпанның ішінде атын айтсам білер деп, ат қосшы кел деп шақырды. Сансызбайдың тұрғаны бір шақырым жер еді. Ер Шегенің даусын естіп танып біледі. Алла деп атқа мінеді. Қос тұлпарды жетелеп, ер Шегенің жанына іркілмей жетіп келеді. Жалғыз қайның келді деп Жібекке хабар береді. Жабықты ашып қыз Жібек Сансызбайды көреді. Көріп тұрып сөйлейді, алтыннан соққан тұяғым, күмістен соққан қияғым, Құдай қайдан ұстатқан көкесіне сияғын. Жаратқан жалғыз жар болып, жанарыма өшкен шырағым, ашылсайшы қабағым, өлгенім тіріліп келіп тұр, жарылсайшы жүрегім. Жаратқан ием жар болып, бердің бе менің тілегім? Сансызбайды көрген соң Жібектің көңілі тояды, басындағы қайғыны ұмытып естен жояды. Көп дұшпанның ішінде көрісуге жері тар, амандасып қояды, бір-біріне екеуі көңілі тасып тояды. Бірі үйде, бірі сыртта амандасты, ағызып көздерінен мұңды жасты. Қыз Жібек Сансызбаймен тіл қағысып, білдірді көңілдегі ықыласты. Қыз Жібек, аттарыңды мінгіл дед, ізіңмен кейін қайта жүргіл дед. Қарағаш кезіңнен жол ашады, сол жерде мен тосып тұрғыл деді. Мен алғалы келіп жатқан жау қалмақтың аты бар екі тұлпар білгіл деді. Біреуі тәңір қалап, қолға тисе, сол жерде ертең түсте көргіл деді. Сөйледі ер Сансызбай жалындатып, мен сені кете алмаймын қазір алып, қайғысын Төлегеннің өртегендей, кегімді кімнен алам елге барып. Сүйекке өлелгенше болар таңба, бір сермеп қылышымды малмай қанға, көруім елдің бетін қиын болар, көкемнің қанын тастап Бекежанға. Қыз Жібек бұл сөзіне төгіп жасын, баланың байқаған соң ықыласын, ол иттің құнға тұрар қаны бар ма? Қорқам, бармай-ақ қой, не қыласың? Төлеген енді қайтып келмес сірә, тағдырдың жазуына жаным шыда, қаларсың жатқан жауға көзі түсіп, қайтесің болып әуре болмашыға. Қыз Жібек, бұл сөзіңді күте алмаймын, арманға сені апарып жете алмаймын, Бекежанды бір көріп бір салыспай, қанын алмай көкемнің кете алмаймын. Олай десең, шырағым, салғыл құлақ, тапсырғаным Құдайға байқа бірақ, Төлегеннің күйігі естен кетіп, жанды ғой деп отыр ем сөнген шырақ. Осы тойдың ішінде о даңдып жүр, алып қашып кетуге басты құрап. Қаршығаны шақыртып мен білейін, қаршығадан басқаға мен сенбеймін. Сендерге ебін тауып кездестірер, хабарын кешіктірмей мен берейін. Осында екеуіне уәде беріп байқатпай көп ішінде тұрды кейін. Шақырып қаршығаны алды Жібек, келгенін Сансызбайдың айтты Жібек. Байқатпай оңашалап Бекежанды, кездестір Сансызбайға, деді Жібек. Қойып ет босағаға атын байлап, қуанып тұра келді, я құдайлап. Әуелі Сансызбайды көрейін деп, мінуге келді атына ыңғайланып. Аралап қалың қолды қарай өткен, аяныш Төлегеннің зарын төккен. Бір судың жағасында отыр еді қасына Сансызбайдың жетіп келген. Қаршыға Бекежанның айтты сырын, о дағы қатарында артық зұлым. Осы күні жатқан жері қиын емес, жүріңдер көрсетем деп жүрген жерін.